Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Шахтинск қаласында 15 жасар бойжеткен өз-өзіне қол жұмсамақ болды. Интернет желісінде қаламыздың оңтүстік шығыс ықшам ауданында болған жаппай төбелестің видеосы пайда болды. Қарағандылық Сарыарқа жоғарғы хоккей лигасының бірінші турында бітіспес қарсыласы Қазан қаласының Рубин ұжымын қабылдады. Аймағымызда соңғы 6 айда сыртқы сауда айналымы 4 миллиард ақш долларынан асқан. Оның ішінде 8 миллион доллары испан елімен жасалған сауда нәтижесі. Бүгін бұл туралы облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Мануэль Пароча параданы жұмыс бабымен қабылдағанда мәлім етті. Аймақта шетелдік капиталдың қатысуымен құрылған 500-ден астам кәсіпорын болса, оның екеуі испаниялық серіктестер. Өңдеу өнеркәсібі мен қызмет көрсету саласында жұмыс істейтін компаниялар шикізат базасы бай өңірде еш кедергісіз жұмыс істей алады деп бастады. Испанияның Қазақстандағы елшісі Мануэль Пароча Парада. Қарағанды біз үшін тек өндіріс өңірі ғана емес, экономикасы дамыған аймақ. Осында кәсібін дөңгелетіп отырған екі компания жұмысшыларымен жиі хабарласқанда айтатындары, Қазақстанның халқы өте қонақжай дейді және жергілікті билік өкілі Кездесу барысында Қарағанды лагері аумағында испандық әскери тұтқындардың ескерткішін дайындау және тұрғызу бойынша жұмыстардың басталған айтылды. Испан елшісі оның ашылу салтанатына 150 әскермен қаза болған 11 испандық тұтқынның туыстары келетін жеткізді. Ал облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков ол монументтің бар жұмысы Қарағанды облысы мәслихатының хатшысы Нұрлан Дулатбековтің мойнында деді. Тарихы тереңде жатқан Қарағанды лагерінде болған испандықтардың ескерткіші құрылады. Кітап та шығады. Бұл екі ел арасындағы өзара ынтымақтастықтың бастамасы ғана. Кездесу соңында облыс басшысы елшіге Сарыарқа арнайы экономикалық аймағы жайында әңгімелеп, Қарағанды жақын таныстырар кітап сыйлады. Гүлназия Мирханқызы, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде қылмыстық және қылмыстық процессуалдық кодекстің жаңа моделі қолданысқа енгізілмек. 2015 жылдың бірінші қаңтарынан бастап аталған заңдардағы өзгерістер күшіне енеді. Осыған орай облыстық прокуратура өкілдерінің бастамасымен биылғы жылдан бастап жаңа кодексті оқытуға арналған бірқатар апталық семинарлар мен сабақтар ұйымдастырылуда. Осыған орай облыстық прокуратура өкілдерінің бастамасымен биылғы жылдан бастап жаңа кодексті оқытуға арналған бірқатар апталық семинарлар мен сабақтар ұйымдастырылуда. Шараның мақсаты жаңа заңның қыр-сырын меңгеріп, оны талқылау болып табылады. Жаңа заңда 100 бап артық жазылған көрінеді. Сондай-ақ қылмыстық кодекс айыпталушымен қатар кінәлінің де құқығын қорғауға бағытталған дейді құзырлы орган өкілдері. Бұдан өзге қылмыстық процессуалдық кодексті қабылдау нәтижесінде бас бостандығынан айырылған тұлғалардың жауап беруіне арналған орын саны қысқарады деп жоспарлануда. Жаңа жоба айыппұл салу, түзету және қоғамдық жұмыстарға тарту, бостандықты шектеу арқылы жүзеге аспақ. Жаңа заңнаманы қолданысқа енгізу құқықтық іс-шаралардың кеңірек жүзеге асуына жол ашпақ. Келесі жылдан бастап біз жаңар форматта жұмыс атқаратын боламыз. Сондықтан елбасының тапсырмасымен прокуратура өкілдерімен түрлі семинарлар жүргізілуде. Сол семинарда барлығына қабылданған жаңа жүйе таныстырылады. Оны талқылаймыз. Шахтинск қаласында 15 жасар бой жеткен өз-өзіне қол жұмсамақ болды. Өзін өлімге қиғалы тұрған жас қыздың бұл әрекетін жұмыс бабымен жүрген жол патрульдік тәртіп сақшылары байқап қалған. Полицейлердің сәтті жүргізген жедел шарасы аясында қыз бала аман есен қалды. Оқиға Шахтинск қаласындағы көп қабатты пәтерлердің бірінде орын алған. Биік үйдің шатырына шығып алған қыз төбеден секірмекке әрекет жасаған. Жас баланың осыншалықты жағдайға баруына анасымен арадағы кикілжің себеп болыпты. Алайда тәртіп сақшылары қыз баланы өлімге жол беруіне араша түсіп, жақын маңдағы полиция бөлімшесіне жеткізген. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона.
Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қаламыздағы ақыл-кеңес беруден бөлек, жастарға тегін психологиялық қолдау білдіретін орталықтар жұмысын жалғастыруда. Отбасылық тәрбиелеу орталықтары да ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынасты нығайту мақсатында ашық есік күнін жариялауда. Бір аптаға созылатын шара аясында тренингтер өтіп, жасөспірімдер тарапы тәрбиелі отбасы өмірін саналарына сіңірмек. Жастардың үлкен өмірге қадам басуына бағыт-бағдар беруде нұротандықтардың атқарып отырған еңбектері зор. Сонда игі шаралардың бірі жасөспірімдерге психологиялық тұрғыда қолдау білдіру болып отыр. Ағымдағы жылдың мамыр айында 2000-нан аса мектеп түлектері арнайы мамандардан ақыл-кеңес алыпты. Мамандардың айтуынша, отбасылық тәрбиелеу бастамасы бойынша жұмыстар балалар арасында суицидтің алдын алуға да септігін тигізіп отырған көрінеді. 8-13 қыркүйек аралығында отбасыларды қолдау шарасы аясында өтеді. Бұл жұмысты 22 қоғамдық қабылдау бөлімдері атқармақ. Психологиялық тұрғыда жастарға берері мол шара. Тренинг өтіп, оқушылардың өзін-өзі ұстаумен шешім қабылдай алуына, суицидке жол бермеу мақсатында ұйымдастырылуда. Нәтижесі жоқ емес әрине, басшылық. Суицид тақырыбы қоғамды толғандырмай қоймасанық, ата-аналар тарапы да бұл тақырыпқа бейжай қарамау қажет дейді мамандар. Сондықтан ата-аналар мен жасөспірімдер суицидінің алдын алу тақырыбы бойынша кезекті сабақ тренингтер өткізілмек. Ата-аналарды белсенділендіру және жұмысқа бағыттау үшін отбасылық тәрбиелеу жөніндегі психолог кеңесшілер де келушілерге үздік қызмет етеді. Отбасылық тәрбиелеу орталығының педагогикалық білімдер университеті жоспарлаған тақырыптар бойынша жұмыс жасап келеді. Мектептегі сабақтарға келген ата-аналардың бір бөлігі психологқа отбасыдағы тәрбиелеу мәселелері бойынша жеке кеңестерге жазылуда. Мұның бәрі де маңызды. Бұл шара баланың тағдырына алаңдаған ата-аналарда елең еткізбей қоймас. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл шара барлық мектептерді қамтымақ. Себебі келеңсіз жайлардың алдын алуды жоғары сыныптардан емес, бірінші сынып оқушыларынан бастаған жөн дейді мамандар. Мақсат Бисенаев, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған, телеарнасы. Интернет желісінде қаламыздың оңтүстік шығыс ықшам ауданында болған жаппай төбелестің видеосы пайда болды. Жолдағы текетірес атты бейнежазбаны оқиғаның белгісіз куәгері жүктеген. Видеода жанжалдасқан адамдарда полиция формасын киген әйелдің арашалап жатқаны анық көрініп тұр, бірақ ішкі істер департаменті тексерісті сылтауратып, қандай да бір ақпарат беруден бас тартып отыр. Әзірге тек келіспеушіліктің осыдан 2 күн бұрын болғаны ғана белгілі. Нұралық полицейлер мүгедек жанды соққыға жықты. Тәртіп сақшыларының таяғына әлінердей не жағдай болғанын тіпті зардап шегушінің анасы да түсіне алмай отыр. Николай Синявинді полицейлер ауылдық әкімшілік алдында тепкінің астына алыпты. Оқиға Нұра ауданына қарасты Ахмет ауыл кентінде орын алған. Анасының айтуынша, оқиға орналардан бір күн бұрын бейтаныс жігіт бір пакетті аулаға тастап, кейін алып кеткен. Ертеңіне үйдің алдында отырған ұлына полицейлер келіп, 25 000 теңге талап еткен. Тіпті Николайды полиция учаскесіне апарып соққыға жыққан көрінеді. Мәжбүрлі түрде аузына ішімдік құйған. Артынша зардап шегушінің үйіне келген тәртіп сақшылары анасына келіп, түсініспеушілік болды. Барлық жағдайды жөнге келтіреміз дегенде кете барған. Болған жайдың ақырасын Қарағанды облыстық арнайы прокуратура мамандары анықтап жатқан көрінеді. Алайда мүгедекті соққыға жыққан үш полицей де жұмыстарын жалғастыруда екен. Теміртауда 65 жастағы зейнеткерді ұрған полиция полковнигі жұмыстан қуылды. Осыдан тура бір жұма бұрын ескі қала полиция бөлімінің басшысы Ақылбек Абдрахманов көрші әйелге қол жұмсап төсекке таңған еді. Неужели погоны позволяют себе вести так вот? И вот эта вседозволенность вот. Просто это человек, который неадекватный.
Бұл қатты соққыдан миына зақым алған Леля Карчевская, балковник екеуінің арасындағы дау ағаш бұтағын дүкен алдына лақтырғанынан туындаған болатын. Өзінің жоғары лауазымын пайдаланып, ұшуға жақын полковниктің адуынды мінезіне бір топ тұрғындар бір жұма бұрын шағымданған болатын. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті енді оның жұмыстан кеткенін мәлімдейді. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қазақстандық корейлер қауымдастығының құрылғанына 25 жыл. 25 жылда іргелі ұйымға арналған қауымдастықта әртүрлі жастағы, әртүрлі қызметтегі адамдар бар. Аталмыш ұйым құрылғаннан бері еліміздің тұрақтылығы мен бірлігін сақтауға да атсалысуда. Тағдыр айдап Қазақстанда басы қосылған кәріс диаспорасы қазақ халқымен бірге тату тәтті ғұмыр кешуде. Кәрістер жергілікті халықтың талай рет шапағатында көргенігін жоққа шығармай. Қауымдастықтың мерейтойында Станиславский орыс драма театрында ұлттық дәстүрі насихатталған арнайы көрме ұйымдастырылды. Онда кәріс халқының ұлттық киімдері, жәдігерлер, үстел үсті ойындары да қойылған. Сондай-ақ фотогалереяда естелік фотолар орналасқан. Біз бірінші осы мемлекетке халыққа қызмет жасаймыз. Тек әлеуметтік, мәдени ғана емес, экономикалық бағдарламалардың дамуына да атсалысамыз. Сондай-ақ ұйымның мақсаты тарихи отанымызбен халықаралық қатынасты нығайтқымыз келеді. Кәрістердің орталығы алғаш рет Қарағандыда құрылған. Содан бері қарқынды жұмыс істеп келе жатқан ұйым 2006 жылы ең үздік ұйым жетекшісі Лилия Михайловна ең үздік жетекші атағын алған. Сонымен қатар облыста да алғаш рет екінші дәрежелі достық орденімен марапатталған. Отличает Карагандинский регион. Қарағандылық кәрістер қауымдастығы қандай қиындыққа қарамастан барлық мерекені белсенді атап өтуде. Біз бұл мерекеде өмірден өткен замандастарымызды еске алдық. Осы шара аз болса да жиналғандардың жүрегіне жылылық ұялатса екен дейміз. Қазақстандағы Корея Ильба кәріс газетінің ашылғанына да 90 жыл. Қауымдастық кәрістердің музыкалық комедиялық театрына қолдау көрсетеді. Республикалық телеарнада кәрістердің арнайы бағдарламасы да бар. 25 жылда қаншама жұмыс атқарған ұйым алдағы уақытта да ілкімді жоспарларды қолға алмақ. Жаңабек Наров, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Кезекті спор жаңалықтарына берейік. Қарағандылық Сарыарқа жоғарғы хоккей лигасының бірінші турында бітіспес қарсыласы Қазан қаласының Рубин ұжымын қабылдап, қарсыластарын 3-2 есебімен жерге қаратты. Кеншілер сапынан Кузьменков, Антоновский, Васильевтер Рубин қақпасынан саңылау тауып, Сарыарқаның абыройын асқақтатты. Кеншілер шаһарындағы хоккей маусымының ашылуына облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков қатысып, спортшыларға сәттілік тіледі. Айта кету керек, қос қарсылас былтырғы доданың финалында кездесіп, Кеншілер шаһарының командасы биіктен көрінген болатын. Қарымта қайтаруға келген қазандықтардың жолы тағы да болмады. Есепті бірінші болып Сарыарқа командасының жаңа шабуылшысы Кузьменков башып бірінші кезеңді қорытындылады. Екінші кезең басталысымен Антоновский Паншиннің берген пасын оңтайлы пайдаланып, екінші шайбаны өз қанжығасына байлады. Кездесудің соңғы кезеңінде Василий үшінші шайбаны соғып, Сарыарқаның жеңісін ұлғайтқан болатын. Содан кейін рубиндықтар есін жиып, Сарыарқа қақпасына екі шайбаны тоғытты. Шайба авторлары Сакетти мен Незнамовтар. Сонымен қатар қазандық команданы қолдауға Татарстаннан арнайы жанкүйерлер келген. 15 человек нас приехало. Біз Қазаннан келдік, 15 адамбыз, арнайы автобус берілді. Көңіл күйіміз жақсы, командамыздың жеңіске жеткенін тілейміз. Екеуі де мықты қарсылас, бірақ қарағандылық жанкүйерлерге ешкім жетпейді. Өз командасын олар жақсы қолдайды. Сарыарқа екінші турда өз мұзайында тағы бір ресейлік белді ұжым Спутникті қабылдайды. Талғат Қалиұлы, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше қайын.